Түркияға көмекке кеткен Қазақстанды құтқарушылардың алғашқы легі елге оралды. Отандастарымыздың 33-ші республикалық жедел құтқару жасағының сарбазы, 5-еуі апаттық медицина орталығының дәрігері. Олардың арасында 3 кинолог бар. Газиантеп қаласында 12 күн жұмыс істеген жасақты Алматыдағы төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері туысқандары күтіп алды. Құтқарушылардың арасында ерлігімен көзге түскен Ерік Берліковтың иті Джейкоб та бар. Құтқарушыларымыз Джейкобтың көмегімен 76 сағат қирандасында жатқан отбасыны құтқарған. Отандастарымыз 250 мың текше метр үйінді аршып, 7 адамды аман алып шықты. 88 адамның мәйітін үйінді астынан тапты. Қазақстандық құтқарушылардың екінші легі бүгін Астанаға келеді деп жоспарланып отыр. Участ үлкен болған соң жан жақты жұмыс істейді. Кинология қызметін шақырады, әр жерге шақырады. 20 минут істейміз, 25 минут істейміз дейміз, 10 минут демаламыз. Негізінде былай айтқанда 20 минут істеп 30 минут демалу керек қой. Первые сутки, когда мы приехали, біз бара салып бірден жұмысқа кірісіп кеттік. Алғашқы тәулікте мүлдем ұйықтамадық. Екінші күннен бастап ауысым жасап 16 сағаттан жұмыс істедік. Көзбен көргеніміз психологиялық жағынан ауыр болғандықтан жұмыс істеу қиын болды. Дегенмен тапсырманы орындай алдық деп ойлаймын.